закон есть. Есть не это. Поверну. Что стоять, если машина стоит, голода. Хоть окна закрась, хоть шторки повесь, машина стоит на стоянке, да? Это разрешение есть, что ты можешь затонировать, да, поставить, пусть она стоит. Он же на дороге не остановил где-то, не подъехал. Просто мы здесь стояли, он увидел здесь пять человек, подъехал, знали, покажи, говорит, документы и все. Чтоб панель не испортилась. Просто поставь машину здесь, стоит третий день, да? Вон знаки, все стоит, что это парковка здесь, все. И... Подъехали, ничего не спрашивают, документы. Просто это и по беспределу пишут и все. Бұл полиция қызметкерлері мен жүргізушілердің арасында орын алған кезекті келіспеушілік. Дәлірек айтқанда, бұл азаматтар тәртіп сақшылары толтырған әкімшілік хаттамамен келіспейді. Оқиғаның қалай болғанына келсек, түнгі тексеру кезінде жол патрульдік полициясы полкының автокөліктегі экипаж мүшелері республика даңғылы бойындағы тұрақта тұрған көліктерді байқайды. Соның бірі Мерседестің алдыңғы терезесі күңгірттелген болып шықты. Қасында тұрған жүргізушіден куәлігін сұраған кезде олар мұнымен келіспейді. Айтуларынша, тұрақта тұрған көліктің алдыңғы терезесін күңгірттемек түгілі бояп тастауға болады дейді. Оқиға орнына Абай полиция бөлімінен жедел тергеу тобы да келді. Вот машина стоит, она не ехала, она здесь два дня стоит. Не остановили они нас, постояли. А закон же есть, как машина, все лобовые закрашены, она может стоять. Если я еду, они могут остановить, оштрафовать на штрафстоянку. А то, что машина, она стоит, они отказывают. Понятые, позовите, никаких вопросов. Откроем? Понятые, понятые, будем, открывать будем. Открой, пусть посмотрят, на руки смотри, и все, ничего страшного. Сколько уж можно? Тәртіп сақшылары Мерседес иесінің көз алдында көліктің ішін тексерді. Салоннан заңға қайшы ештеңе табылған жоқ. Ал жүргізушіге көліктің терезесіндегі күңгірт жапсырманы алып тастауға тура келді. Не согласен с дизайном. Не согласен, то вы. Хазир дизайн. Не смотри то, что. Не согласен, пишу. Хазир дизайн. Соңында Мерседестің иесі полиция қызметкерлері толтырған хаттамаға келіспейтінін жазып, қолын қойып берді. Бәйдібек ауданының полицейлері бұзақылық жасаған жергілікті тұрғынды ұстады. 21 жастағы жігіт түнгі клубта өзінің сыныптасын соққыға жыққан, сондағысы ұялы телефонға таласып қалыпты. 2015 жылы 1 қаңтар күні, 31-нен 1 қаңтарға қараған түні, 1994 жылғы балдар қыздар бірігіп отырып, шығар клубыда да отырады. Сол жерде екі бірге оқыған сыныптастардың арасында өзара не туындайды, басараздық. Ерексінің аяғы төбелеске ұштасып, екінші кластасы Ны есімді азамат ауруханаға түсіпті, ес-түссіз. Содан екінші қаңтар күні осы аталған факт бойынша Қазақстан Республикасы 107-ші бабының 2-ші бөлігінің 5-ші тармағы бойынша қылмыстық іс қозғалды. 155-136-031-50 және 3 санымен. Алдын ала тергеу амалдары жүргізіліп, тергеу барысында Ны есімді азаматты ұрып соғып кеткен өзінің кластасы анықталды. Ол Р есімді азамат. Оның бүкіл қылмысы өз несінде тауып, қылмысы толық дәлелденіп, аталған қылмыстық іс сотқа жолданды. Бәрі бір ауылдың тұрғыны, бір мектепте оқыған. Бәрі 1994 жылы туылған балдар. 13 сәуір күні түнде Шымкенттегі Көксай көшесінен өрт шықты. Осындағы нөмірі 543 Б үйінің тұрғындары таң сағат 4-тен 21 минут өткенде өрт сөндірушілерге хабарласып көмек сұрайды. Оқиға орны дабыл бойынша 2 өрт техникасы, штаттық автокөлік және 13 өрт сөндіруші шұғылаттанған. Анық болғаны, үйдің ауласындағы аумағы 18 шаршы метр ағаш қора толығымен өртеніп жатыр.
құтқарушылар өртті сөндіруге сағат 4-тен 29 минут өткенде кірісіп, 5 минутта тілсіз жаудың бетін қайтарды. Ал сағат 5-те қызыл жалын толық сөндірілді. Өрттің кесірінен 78 жастағы қарт әйелдің қолын күйік шалды. Оған алғашқы көмек сол жерде көрсетілді.